Ақтөбеде мектеп есепшісі ай сайын өзіне 3 миллионнан 5 миллион теңгеге дейін аударып отырған. Бұл туралы білім беру мекемелеріне аудит жүргізген қаржы министрлігі анықтады. Қаладағы нөмірі 48-ші мектептің есепшісі құжат жүзінде жалақысы жылына 700 мың теңгеден асатынын көрсеткен. Бірақ іс жүзінде ай сайын оның шотына 5 миллионға дейін ақша түсіп отырған. Ал Қарағандыдағы нөмірі 33-ші балабақша кешен мектебінде есепшілер жалған жұмысшыларға еңбекақы тағайындаған. Келтірілген шығын мөлшері 207 миллион теңгеден асады. Павылда нөмірі 42-ші орта мектептің бас есепшісі мен информатика пәнінің мұғалімі өздеріне жоғары жалақы алып келген. Осы арқылы 69 миллион теңге жымқырған. Қаржы министрлігі жаз айларында 36 білім беру мекемесіне аудит жүргізген 1 миллиард теңгеден астам ақшаның қолды болғанын анықтады.